саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің есімім Мырзабеков Ержан Неслібекович. Бүгін психология пәнінен 5-ші дәріс тұлғаның даралық типологиялық ерекшеліктері. Жоспар бойынша бірінші темперамент анықтамасы түрлері. Екінші темперамент мінез және қабілет. Тұлғаның даралық типологиялық ерекшеліктері әрбір адамның жеке басының қайталанбас қасиеттерін және белгілі бір типке жататын ортақ психологиялық ерекшеліктерін сипаттайтын ұғым. Темперамент түрлері. Темперамент адамның психикасының тума қасиеті ретінде көрінетін, оның мінез құлқындағы эмоционалдық реакциялардың жылдамдығы, ырғақтылығы, тұрақтылығы мен қарқындылығын сипаттайтын жеке дара ерекшелік. Адамдарды психологиялық типтерге бөліп зерттеуге мүмкіндік берген ғалымдар, олар темперамент типтері, Гиппократ, Павлов негізінде 4 типке бөлді. Ол холерик, тез қозғалатын, эмоцияға берілгіш, әрекетшіл. Сангвиник, тез бейімделетін, ашық, сергек. Флегматик, сабырлы, тұрақты, баяу. Меланхолик, тұйық, сезімтал, уайымшыл. Экстраверт, сыртқы әлемге бағытталған, көпшіл тұлға. Интроверт, ішкі әлеміне терең бойлайтын, жалғыздықты ұнататын тұлға. Акцентуация типтері. Ол Леонгард, Еченко зерттеулерінде мінезді кейбір белгілері шектен тыс дамып, тұлғаның жүріс-тұрысын әсер ететін жағдайлар. Темперамент пен мінездің айырмашылығы. Темперамент ол туа біткен қасиет, өзгермейді. Ал мінез өмір бойы қалыптасатын, тәрбиелеуге болатын қасиет. Мінез және қабілет тұлғаның даралық психологиялық ерекшеліктерінің маңызды компоненттері. Бұл екеуі адамның өмірлік бағытын, әрекетке қатынасын және жетістікке жету мүмкіндігін анықтайды. Мінез дегеніміз не? Мінез адамның қоғамға, еңбекке, өзін-өзіне және басқа адамдарға қатынасында көрінетін, оның тұрақты психикалық ерекшеліктерінің жиынтығы. Мінездің ерекшеліктері ұзақ уақыт бойы қалыптасады. Тәрбие, орта, тәжірибе арқылы. Әр адамды әртүрлі даралық сипат болады. Тұлғаның іс-әрекетінде және қарым-қатынасында көрінеді. Мінездің негізгі компоненттері ол бірінші адамгершілік қасиеттері, шыншылдық, әділдік, қайырымдылық. Екінші, еңбекке қатынасы, еңбекқорлық, жауапкершілік, ұқыптылық. Адамдарға қатынасы, мейірімділік, кішіпейілдік, сыйластық. Өзіне қатынасы, өзін-өзін бағалау, ұстамдылық, тәртіптілік. Қабілет дегеніміз ол қабілетті адамның белгілі бір іс-әрекетті табысты жоғары деңгейде орындауында мүмкіндік беретін дара психологиялық ерекшеліктер. Қабілет түрлері ол жалпы қабілет, барлық адамда кездеседі: ақыл, ой, ойлау, есте сақтау. Ал арнайы қабілет белгілі бір салаға тән, музыкалық, көркемдік, техникалық, математикалық, тағы басқа. Қабілеттің деңгейі ол анықтамасы: бейімділік, белгілі бір іске қызығушылығы, ынтасы бар адамды айтады. Қабілеттілік, істі жақсы орындай алады. Дарындылық, жоғары нәтижеге жетуге бейім. Талант, ерекше шығармашылық қабілет. Гениальность, данышпандылық, ғылым, өнер, қоғамда тың жаңалық ашатын деңгей. Мінез бен қабілеттің байланысы. Мінез істі қалай атқаратынын көрсетеді. Табандылықпен де, ұқыптылықпен де.
Қабілет істі қаншалықты жақсы орындай алатынын көрсетеді. Мысалы, адам талантты суретші бола алады. Қабілет, бірақ егер ол жалқау болса, нашар мінез табысқа жету қиын. Назарларыңызға рахмет, құрметті студенттер. Келесі сабақта көріскенше.